Шынын айтқанда. Мен ұстаздың ерлігіне таңғалам, сарайында білімі бар, сарнаған. Тұлға болып ұлтқа қызмет етем деп, ұстаздықтың ұлы жолын таңдаған, мен ұстаздың ерлігіне таңғалам. Мен ұстаздың мәрттігіне таңғалам, кәсібінің шебері деп таңданам. Мың балаға қанша білім берсе де, есесіне ештеңкесін алмаған, мен ұстаздың мәрттігіне таңғалам. Мен ұстаздың мейіріміне таңғалам, жылулығын балаларға арнаған, аузын ашса, жүрегі анық көрінер, мейірімділігін көркем мінезге жалғаған, мен ұстаздың мейірімділігіне таңғалам. Мен ұстаздың біліміне таңғалам, өз сауатын адастырмай арнадан, бар біліп, бар білгенін үйретуден қалмайтын, өзін тура емес жолға салмаған, мен ұстаздың біліміне таңғалам. Мен таңғалам ұстаз деген ұлаққа, шәкірттерін жеткізетін мұратқа. Ұстаз біткен мамандарға айтарым: ұстаз деген тұғырыңды құлатпа. Мен таңғалам ұстаз деген